Армысыздар білімсер қауым. Сәлеметсіздер ме қымбатты көрермен? Араға апта салып біз сіздермен қайта жүздесіп отырмыз. 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысы күн өткен сайын оқушылардың қызығушылығын арттырмаса, сүйіспеншілігін кеміткен емес. Қалай ойлайсың, Мейрамбек, біздің ойын несімен ерекше? Өте қызық әрі күрделі сұрақ. Менің ойымша 2002 жылы экран арқылы көрерменге жол тартқан білім бәйгесінің басты құндылығы қызықты сұрақтар. Әділ бәсеке, ең бастысы шынайы достық деп ойлаймын. Сондай-ақ, еліміздің әр аймағынан келген оқушылар білім жарыстырып қана қоймай, Алатау бөктерінде өткен көңілді демалыстың да куәсі. Бәлкім бұл да себептің бірі шығар. Мүмкін, мүмкін. Ойнап жүріп ойлайтын, білімнің тереңіне бойлайтын, мақсатына жетпей қоймайтын сол үздіктердің қатарын бүгінгі ойыншыларымыз толықтырды. Ендеше сайыскерлермен көңілдегі көп сұраққа нақты жауапты бірге іздейік. Бізде бірінші апталық ойын аймақ жеңімпаздарымен таныс болыңыздар. Анель Нұржан, оңтүстік Қазақстан облысынан. Арма қымбатты көрермендер, бүгін міне көптен күткен апталық сайысқа да келіп жеттік. Бір қадам артқа бассаң, 10 қадам алға бас деген қағиданы ұстана отырып, бүгінгі ойында үздік ой өнерін көрсетемін деген ойдамын. Маған жанкүйер болыңыздар. Бәрекелді. Келесі дарынды ойыншымыз Алтынгүл Жандеш, Ақтөбе облысынан. Армысыздар, ардақты көрермендер, әділ жолмен жүрсең, тура жолмен жүресің деп дана халқымыз айтқандай, өмірде тек қана әділдік пен шыншылдықты ұстанатын адаммын. Бүгінгі ойында өзімді жақсы жағынан көрсетемін деген ойдамын. Тамаша. Келесі қатысушымыз білім мен өнерді қос қанатына балап, өз биігін бағындыруды армандайды. Таныс болыңыздар, Алматы облысының арманшыл ойыншысы Фараби Мұсахан. Армысыздар, қадірменді халайық. Мен жер жаннаты атанған Жетісу өңірінен келдім. Өмірлік ұстанымым бір орында тұрмай, әрқашанда өзімді жан жақты жетілдіру. Сол себептен де бүгінгі ойынның қатысушысы атанып отырмын. Барлық қарсыластарыма сәттілік тілеймін. Келесі білімді қатысушымыз Нұрасыл Тастанбеков, Алматы облысынан. Кей сәтте ойланамын, толғанамын, сол кезде қаламымды қолға аламын. Сүрінбей осы сәтке жеттім міне, бәлкім мен жаман жігіт болмағаным. Өмірден түйген үлген білімімді бүгін осы сайыста мен қолданамын деп отырып, өзіме және қарсыластарыма сәттілік тілеймін. Алма, байқағаны өте ерекше таныстыру болды. Осы жалды жастардың қатарын толықтыратын келесі қатысушымыз да Арман Асқақ. Асылбек Әлімханов, оңтүстік Қазақстан облысының озат оқушысы. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Мен қойнауы дәрі суға бай, түскеге мыңғырған малға бай, жері жомарт, халқы март, саялы Сарыағаштан келіп тұрмын. Өмірлік ұстанымым білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады. Ал енді қарсыластарым барлығына сәттілік тілеймін. Қарағанды облысынан келген келесі ойыншымыз Нұрбек Мұхтарұлы. Армысыздар, құрметті көрермендер мен білім құмар жастар. Мен Жезқазған қаласындағы дарынды балаларға арналған номер 8-ші Қазақ гимназиясының 10-шы сынып оқушысымын. Бүгінгі білім додасындағы мақсатым өз бағымды сынау және барынша жақсы ойын көрсету. Қарсыластарым барлығына сәттілік тілеймін. Нағыз мықты жеңіске жетсін. Көзді ашып жұмғанша ойыншылармен таныстық. Енді ойын барысымен таныстырып өтейін. Қымбатты ойыншылар, маусымдық ойын жеңімпазы бағдарламамыздың 100 000 теңгесімен марапатталады. Сол биікті бірге бағындырайық. Алғашқы айналым шарты бойынша қазір сіздерге тест түрінде ортақ 12 сұрау оқимыз. Жауап ретінде 3 нұсқа берілген. Сіздер берілген нұсқалардың ішінен дұрыс жауапты табуларыңыз керек. Әр дұрыс жауап 1 ұпаймен бағаланады. Берген жауаптарыңыздың дұрыс бұрыстығын алдарыңыздағы компьютер түймесін басқаннан кейін жанатын көк және қызыл түс арқылы біліп отырамыз. Жауап дұрыс болған жағдайда көк түс, ал қателескен жағдайда қызыл түс жанады. Әр сұраққа ойлануға 5 секунд беріледі. Ойын шарты түсінікті болса, келесі кезең бәйге. ...264 жылға дейін Шыңғыс хан империясының астанасы болған қала. Қарақорым, Талас, Бату сарайы. Дұрыс жауабы Қарақорым. Нұрбек, бұл сұрақтан қателесті, дегенмен де қателіктің орын толтырады деп есептей отырып, келесі сұраққа көшейік. Диагональдары кең, төрт бұрыш. Ромб, трапеция, немесе квадрат. Кәнекей математик. Табу керек. Ол квадрат. Негізгі шай өндіруші ел. Грузия, Үндістан, Шри-Ланка. Шайды көп тұтынатын
тек тұрпақтың өкілдері білу керек. Үндістан әрине. Әрине, тамаша. Бетпақталаның ең биік жері. Мұзбел, Мұстау, Желтау. Желтау. Құйыршық атты қазақ мультфильмінің режиссері. Қайырғали Қасымов, Әмен Қайдаров, Нұридин Патеев. Қайырғали Қасымов. Компьютерді сыртқы құрылғылармен әрекеттестіретін бағдарлама. Интерфейс, драйвер, компиляция. Драйвер. Алты сұрау оқылды, ойыншыларымыздың деңгейі қандай болған көрсеткішке қарайық. Әзірге Асылбек Әлімхановты 6 ұпай. Алтынгүл Жандеште 5 ұпай. Әнел Нұржан, Фараби Мұсахан, Нұрасыл Тастанбеков және Нұрбек Мұхтарұлында 4 ұпайдан. Адамзаттың алғаш пайда болған жері. Шығыс Африка, Азия, Батыс Еуропа. Шығыс Африка. Қайсысы саңырауқұлақ жасушасында болмайды? Хлорофил, жіпше, фермент. Үшін сұқаның біреу дұрыс, ол хлорофил. Ақ матадан тігілген, омырау мен арқаны жауып тұратын әйелдердің ұлттық бас киімі. Шылауыш, кимешек, бергек. Әрине кимешек. Астрономиялық бірлік ретінде қолданылатын қашықтық. Жерден күнге дейінгі, жерден айға дейінгі, жерден Марсқа дейінгі. Өте оңай сұрақ деп есептеймін. Әрине жерден күнге дейінгі қашықтық. Астрономиялық бірлік болып есептеледі. Дүние жүзіндегі ең көне конституциялы монархиялы ел. Жапония, Ұлыбритания, Дания. Ұлыбритания. Бәйгенің соңғы сұрағы 18-19 ғасырларда ақшытың шетке шығарған негізгі тауары. 18-19 шай, мақта, мұнай. Сонымен шай емес, мұнай демес, мақта. Сонымен алғашқы айналым аяқталды, 12 сұрақтың нәтижесіне назар аударайық. Алтынгүл Жандеште 11 ұпай. Нұрасыл Тастанбековте 10 ұпай. Әнел Нұржан, Нұрбек Мұхтарұлы, Асылбек Әлімхановта 9 ұпайдан. Фараби Мұсаханда 8 ұпай. Біздің нәтиже осындай. Қымбатты сайыскерлер, алғашқы айналымды сәтті аяқтадық. Екінші айналым шарты бойынша алғашқы айналымда жинаған ұпайларыңыз сақталады. Қазір сіздерге 5 сұрақтан әзірленген 6 ұяшық ұсынылады. Ұяшық сұрақтар алғашқы айналымда жинаған ұпай санына байланысты. Ойыншылардың орналасу тәртібі бойынша оқылады. Әр дұрыс жауап бір ұпаймен бағаланады. Егер ойыншы өзіне тиесілі ұяшық сұрағына жауап бере алмаған жағдайда, біздің қарсыластар деген сөзімізден кейін түймені басқан алғашқы екі ойыншы ғана жауап беруге мүмкіндік алады. Жауап дұрыс болған жағдайда бір ұпай беріледі, керісінше қателескен жағдайда бір ұпайы шегеріледі. 21-ші ғасыр көшбасшысы зерттелік сайысы толығымен компьютердің және арнайы сарапшылардың бақылауын деген ұмытпаңыздар. Бұл айналымнан соң өкінішке қарай ұпай саны аз үш ойыншымен қоштасуға мәжбүрміз. Ойын шарты түсінікті ме? Ендеше келесі кезең жорға. Көріп отырғанымыздай Алтынгүл алғашқы айналымда қарсыластарға дес бермей өзі оза шығып 11 сұраққа дұрыс жауап беріп көш бастап келе жатыр. Алтынгүл, көңіл күйің қалай? Жақсы. Жазғы демалыстарды қалай өткізудесің?
Өте жақсы. Биылғы жылы мен 10-шы сынып боласын, келесі жылы 11-шы сыныпқа ендіға дайындықтар жүргізем биылғы жазда. Қандай кітаптар оқыдың? Мұхтар Әуезовтың Абай жолы кітабын оқыдым, және көбіне мен аңыз әңгімелер жазылған кітаптар оқи оқимын. Енді алма, көп жағдайда ең сүйікті шығарман қандай десе, Абай жолы деп айтамыз. Бірақ оқымасақ та оқыдық дей саламыз. Шын мәнісін сұрап көрейікші, Алтын гүлден нақты қай томын оқыдық? Біріншісін. Абай қандай адам? Қалай басталады? Негізінде біздер бұған дейін көпке жанрлерде оқып келгенде шығармаларда оның негізі кішкентай кезінен бері өнерлі деп айтылады. Ал мында негізінен Абай жас кезінде ең бірінші келген кезде ол өзі өлең шығарса да оны деген мысалы өзі ұялып оны мына ақыннан алдым, ана осы ақынның айтқаны шөжен айтқан сөзі осылай екен деп өзін шығарған барынша ол не істеп құпия сақтап жүреді. Шын мәнісінде Алтынгүл алтын қыз екен. Мойындадым, оқыған тамаша. Алтынгүл, өмірлік ұраның қандай? Менің өмірлік ұраным ол негізінен алынбайтын асу, бұзылмайтын қамал жоқ. Тамаша, бәрекелді. Біздің бүгінгі ойынға дайынсың ғой? Дайын. Онда сұрақтарға көшейік, иә? Тиянақты ойды білдіріп, белгілі бір интонациямен айтылатын синтаксистік құрылым. Алдыңғы сұрақтың бергеніне қарап жауапты қиын деп ойлама. Өте оңай. Сөйлем. Әрине. Электролиттік диссоциация теориясын ашқан ғалым. Еске түсір, Алдыңғыл білесің. Жауап жоқ. Өкінішті, қарсыластар. Ұпай алуға болады. Қателесе ұпайды біз аламыз. Барлығы ойланып қалған сияқты швед ғалымы Сванта Арениус. Австралия құрлығының шығыстағы шеткі нүктесі. Білесің, Алтынгүл? Жаңа Зеландия? Жоқ. Жоқ, қателестің, қарсыластар. Біз мей сұрап тұрмыз. Қарсыластарда да жауап жоқ сияқты. Байрон мүйісі. Кезекті екінші ұпай ғалыма қол жеткізді. Алтынгүл, жиналамыз. Солтүстік Үндістан мен Ауғанстанда ұлы мағолдар мемлекетін құрған қолбасшы. Бабыр. Тамаша. Дұрыс. Белгілі бір мәселелерді шешу үшін бүкіл халықтық дауыс беру. Сайлау. Нақты жауап? Халық сайлау. Қарсыластар? Нұрбек. Референдум. Дұрыс. Бәрекелді. Алтынгүл, көңіл күйіңді түсірме. Жақсы жауап бердің. Өзіне қойылған 5 сұрақтың екеуіне дұрыс жауап алдық. Қарсыластарын қарап қойған жоқ. Нұрбекке бір ұпай қосамыз. Ойын өте жақсы басталды. Келесі кезек Нұрасыл атына зат сай. Себебі өзі нұрлы, асылдың тұяғы десем болады. Жан жақты. Солай ғой. Сонымен Нұрасыл, өзің туралы айтып отырсаң, бос уақытты қалай өткіземіз, қандай өнеріміз бар? Бос уақытта әнмен шұғылданғанды және домбыра тартқанды жақсы көремін. Болашақта әнші журналист болуды армандайсың. Иә, ондай да армандаймын. Енді алғашқы қадамды жасадың деп есептеймін. Енді бізге бір өнеріңді паш етсең. Өзімнің туған жерім туралы шығарған өлеңімді оқып берейін. Туған жерім, құт мекенім, ардағым, бүршік жарды сендеп алған арманым, жұдырықтай жүрегімнен түлеткен пәк жырымды, ақ жырымды арнадым. Алып жатқан ару қала аумағын, қараңдаршы қандай көркем бауларым, жер жанаты Жетісудың мекені, жұмақ қалам, әсем Талдықорған. Әй, бәрекелді. Тамаша. Жүрегі жырға, көңілі сазға толы Нұрасылды бұлдай сұрақпен қинай берудің реті жоқ секілді. Ендеше сергіту сәтінен салмақты сұрақтарға көшейік. Қарсы емес шығарсың? Көшейік. Іске сәт. Сөйлем құрауға негіз болатын мүшелер. Тұрлаулы мүшел. Дұрыс айтасың. Бір элементтің бірнеше жай зат түзуі. Бөліну. Қарсыластар, нақты
терминдік атауы керек. Радиация. Дұрыс емес, бір заттың бірнеше зат түзуі ол аллотропия деп аталады. Әл-Мади, қай құрлықтың батыстағы шеткі нүктесі? Африка. Африка, әрине. Қоңырат, Бозша көл кен орындарынан алынатын пайдалы газ ба? Енді жез. Жез емес, қарсыластар. Кәнекей, жауапты айтатын болсам, мыс. Азаматтар неше жасынан бастап сайлау құқығына ие болады? 16. 16 емес, қарсыластар. Фараби. 18. Әрине, 18. Нұрасыл өзіне 5 сұрау оқыдым, соның 2-уінен дұрыс жауап беріп 2 ұпай алдың. Досың, ойындағы қарсыласың Фарабиде 1 ұпай бар. Тартысты ойынымызды одан әрі жалғастыратын әдемі қызымыз Әнерге кезек келді. Әнел, біздің ойыннан қандай әсер алудасың? Мен өзім үшін өте көп нәрсе үйрендім деп айта аламын. Мысалы? Мысалы, жаңа білмейтін физикада, немесе басқа да жақтан, және психологиялық тұрғыда өзімді өте сергіген бір адам ретінде бағалайын. Өзіңе жақын достар таптың, е? Бар, мен дос болып, көп деген таныстар әр облыстан. Мен ойымша, ол өте пайдалы деп ойлаймын болашақта да. Бірге сөйлесіп, жазысып, немесе әлеуметтік желіде де бірге болуға тырысудамыз. Өз айтық болды, әлеуметтік желіде. Қазіргі таңда екі түрлі пікір бар. Әлеуметтік желіде отыру адамның уақытын жояды, яғни зиян десе, енді бірі қарама-қарсы пікір айтады. Жалпы қай ойды құптайсың? Негізі барлық нәрсенің плюс жағы және жаман жағы бар дегендей, әр нәрсені уақытымен пайдалансақ, ол барлығы жақсы болады деген ойдам. Өте жақсы жауап деп есептеймін. Бәрекелді. Анельді сұрақтармен көп мазаламай, бірден өзінің ұяшығының сұрақтарына көшейік. Дайынсың ба, Анель? Иә, дайын. Рахмет. Оқиғаның қай шақта тұратынын білдіретін сөйлем мүшесі. Етістік. Сөйлем мүшесі. Мүшесі. Баяндауш. Әрине. Әрине. Химия ғылымының тарихында ұлы алтын заң ашқан зерттеуші. Менделеев. Әрине. Дұрыс. Солтүстік Америка құрлығының солтүстігіндегі шеткі нүктесі. Ойла. Жоқ. Қарсыластар. Мүйіс сұрап тұрмыз. Сонымен шеткі мүйіс. Қарсыластарды ойланып қалған сияқты. Мергесон мүйісі. Соколов Сарыбай, Лисаков кен орындарынан алынатын руда. Көмір. Жоғын ел. Асығыстық таныттың қарсыластар. Асылбек. Темір. Тамаша, бәрекелді. Республикалық басқару жүйесіндегі елдерде белгілі бір мерзімге сайланған мемлекет басшысы. Президент. Тамаша. Әнел өте жақсы ойын көрсетті деп ойлаймын, өзіне қойылған 5 сұрақтың үшеуіне дұрыс жауап берді. Қарсыластарында қарап қалған жоқ, Асылбекке бір ұпай қосамыз. Най, бәрекелді. Байқауымша, осы ойында қазіргі ең жоғары ұпай 3 ұпай. Әнелдің еншісінде, бәлкім осы өзгерісті Нұрбек өзгертетін шығар деген ойдамын. Нұрбек, ойын қалай өтіп жатыр? Ойын өте тартысты өтіп жатыр деп ойлаймын. Жалпы болмысың салмақтысың ол өмірде, е? Иә. Ешқандай қуанудың немесе мұңаюдың табын көріп тұрған жоқпын. Жалпы, Нұрбек, бүгінгі ойынға келдің. Көшбасшы ойыны сен үшін қандай ерекшеліктерге толы? Айта аласың ба? Көшбасшы ойыны жалпы басқа білім додаларына ұқсамайды. Себебі бұл додада сұрақтар тек бір саладан берілмейді, жан-жақты беріледі.
ең басты ерекшелігі осы деп ойлаймын. Нұрбектің айтуының жаны бар, сөзінің жаны бар. Өзі де Нұрбек әр салаға қызығатындықтан болашақта білім министрі болуды армандайды. Яғни мақсат қойғансың. Дұрыс айттым ба? Ондай мақсатым бар. Дұрыс айттым ғой. Енді мақсат семей қойық, жалпы ондай арманым бар. Дұрыс. Нұрбек, армандау керек. Арман аямыз аядай болмасын, алатаудай болсын. Бәлкім білім министрі болмасын, бірақ та ең мықты маман болатыныңа сөзсіз. Өзің айтқанда, егер білім министрі болсаң, қандай әрекеттер жасар едің? Өзгерістерді әкелем дедің. Соны нақтылап айтшы бізге. Не өзгеріс жетіспейді бізге? Өзгерістерге келетін болсақ, мәселен, Қазақстан мен шетелден білім саласын салыстыратын болсақ, айырмашылықтар өте көп. Мәселен, ақшта және Ұлыбританияда теориялық білім мен практикалық білімді бір-бірімен ұштастыра біледі. Ал біздің елде көбінесе тек теориялық жағына мән береді. Мен бұнымен келіспеймін. Мысалы, әр салаға байланысты тәжірибе де, тәжірибе арқылы теорияның да шпағын көріп жүрген сәттерім бар. Десек те, бұны алдағы уақытта сұхбатта тағы да айта жатармыз. Нұрбек, өмірлік ұраның қандай? Өмірлік ұраным Хакім абайдың сөзі: өзіне сен, өзіңді алып шығар, еңбегімен ақылын екі жақтап. Иә, тамаша. Ендеше 4-ші ашық сұрақтарына көшемін. Өзіңе сен, өзіңді алып шығатын ақылыңмен еңбегің іске сәт. Сөздердің іліксептік жалғауы мен тәуелдік жалғау арқылы байланысқан түрі іліксептік және тәуелдік жалғауы. Қандай? Қиысу. Қиысу емес, қарсыластар. Бізде бірінші Анел. Матасу. Матасу, дұрыс айтасың. Нұрбек, асықпа. Асықпаған арбамен қоян алады. Келесі. Ылғал тартқыш қышқыл. Жауап жоқ. Қарсыластар, ылғал тартқыш қышқыл жалпы бұл химия өндірісінде өте белсенді. Бұдан артық ештеңе айта алмаймын. Күкірт қышқылы химиялық формуласы H2SO4. Біле жүрек. Йорк, қай құрлықтың солтүстігіндегі шеткі нүкте? Евразия. Евразия. Қателестің? Қарсыластар. Асылбек. Австралия. Тамаша жауап. Үмітімізді үзбейміз, Нұрбек, кәнекей. Қаратау, Мұғалжар тау жоталарынан алынатын руда. Көмір. Қаратау, Мұғалжардан көмір алмайды. Қателес пе? Қарсыластар. Асылбек. Фосфорит. Қателестің дей алмайым. Дұрыс айтасың. Бәрекелді. Қазақстан Республикасы конституциясына соңғы рет өзгертулер мен толықтырулар қай жылы енгізілді? 95-ші жылы екінші заң, ата заңымыз қабылданғанын білем. Бірақ өзгертулер болды. Жылын айта алмайым. Нұрбек, қане? 2010. Білесің, 2010 емес, қарсыластар. Кәнекей, ел тарихына қатысты маңызды оқиғаны ұмытпауымыз керек. Жауап. Достар, жоқ. 2007 жыл. Нұрбек, 4-ші ашық сұрағын оқыдым. Деген менде дұрыс жауапты естеймін деген үмітім ақталмаған сияқты. Жалпы, Нұрбек, сұрақ қиын болды ма? Қиын болды деп айта алмаймын. Десек те көңіл күйің түсірме. Әлі екі ұшық бар. Қарсыластардың ұпайын алып кетудің мүмкіндігі көп. Біздің ойында ол дәлелденілген тәжірибелердің бірі. Сондықтан ұпай алмасаң да өзіңнің сұхбатың арқылы өте парасатты адам екеніңді білдім. Оның өзі үлкен жетістік деп есептеймін. Ал достарыңда Әнелде бір ұпай бар, Асылбекте екі ұпай, және кезек өзіңде. Асылбек, жазғы демалысты қалай өткізудесің? Жалғыз демалысты мен өте керемет өткіздім. Яғни бізге келер жыл болатын ОБТ-ға дайындық үстіндемін. Қайда бардың, нені көрдің демекші? Мен осы өз оңтүстік қазақстан облысының орталығы Шымкент қаласына бардым. Және әртүрлі жерлерді араладым. Қандай көрікті жерлері бар? Мысалы, біз Алмай екеуміз саяхаттап бара қалсақ, мақтанышпен айтар. Негізі саяхаттап баратын болсаңыз да, сізге мен Сарыағаш ұсына аламын. Өйткені Сарыағашта әртүрлі шипажайлар,
бүкіл осы Қазақстанға таралмас шипажайлы. Оған мысал ретінде өз елбасым Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жылына екі рет осы Сарыағашқа келіп демалып кететінін мысал ете аламын. Бізде міндетті түрде барамыз. Қазіргі демалысымыз өте керемет өтеді деген ойдамын. Асылбек, дайынсың ғой? Дайын. Кек асықпа, кек асықпа. Ескертуім осы ғана. Тұрлаусыз мүше қатыспаған жай сөйлем. Жалаң сөйлем. Дұрыс. Бәрекелді. Зат массасының сақталу заңын ашқан орыс ғалымы. Бутлеров. Жоқ. Жоқ. Қателесің, қарсыластар. Нұрбек. Ломоносов. Ломоносов. Тамаша. Айтқаным айдай келді. Нұрбек ұпай алды. Азияның солтүстігіндегі шеткі нүктесі. Дежнев. Дежнев. Жоқ, қателестің, қарсыластар. Қарсыластарда да жауап жоқ сияқты. Челюскин мүйісі. Біле жүріңіздер. Тас дәуіріне тән Қаратомар ескерткіші қай облыста орналасқан? Орталық Қазақстан. Өкінішке орай, тағы да қателестің, қарсыластар. Облыста тау қиындық келді, бірау жамыз. Қайда орналасқан? Жауап жоқ. Солтүстік Қазақстанда. Басқа елдің жерін тартып алу, күшпен бағындыру, қарулы шабуыл жасау. Терминдік атау керек. Яғни біз көріп жағдайда... Қарсыластар, саяси атау. Агрессия. Асылбек, өзіңе қойылған 5 сұрақтың біреуіне ғана дұрыс жауап бердің, көңіл күйіңді түсірме. Нұрбек те қарап қалған жоқ, өзінің қанжығасына бір ұпай қосты. Келесі кезек мен өздік алтылықты аяқтап тұрған Фарабиге келген екен. Атына заты сай деп есептеймін. Жалпы Әл-Фараби, Әбу-Насыр Әл-Фарабидің өзі 77 тілді біліп, әртүрлі саланы меңгерген энциклопедист ғалым болса, ал біздің Әл-Фараби қандай оқушы? Мен қазақ-түрік жасөспірімдер лицейінің 10-шы сынып оқушысымын. Әл-Фараби атамыз сияқты 70 тіл білмесем де, соның төртеуін білемін. Домбырада ойнай аламын. Сондай өнерім бар. Демек, ұлттық рухқа бойына сіңдірген ұлтшан азаматтардың бірі деп есептеймін өзіңді, Әл-Фараби. Әл-Фараби деп қоямын. Негізі Фараби аты. Жалпы, Фараби, болашақта кім болуды армандайсың? Болашақта қаржы саласында жұмыс істегенді қалаймын. Жалпы, қаржыгерлердің көптегенмен кітаптарын оқысам да, достарымды көретін болсам, олар ақша үнемдеудің ерекше тәсілдерін біледі. Жалпы, Фараби, ақшаны қалай үнемдеу керек? Осы жайында оқып білгенің бар ма? Бізбен бөлші, біле жүрек бізді. Ақшаны қалай үнемдеу керек? Егер көп сомадағы ақшаңыз болса, сол ақшаны үлкен купюра деген. Үлкен купюраларда сақтаған жөн. Себебі оны құртуға қатты неңіз болмайды. Өте жақсы тәжірибелерін бірі деп есептеймін. Иә, жақсы кеңес. Тамаша, егер маусымдық ойында отырып жатсаң, Фарабидің ақшаларын елестетіп тұрмын, барлық ірі купюрада болады, демек жұмсамайды деп ойлаймын. Солай ғой. Сол күнге жеткізсін, ендеше бірден сөзден іске көшейік. Алтыншы ашықтық сұрақтары өзің үшін оқылады, достары дайын тұрсын. Ойға қатысты сөйлем мүшесінің бірі түсіп қалған сөйлем. Ойға қатысты сөйлем мүшесінің біреуі түсіп қалады. Яғни айтылуға тиісті сөйлем мүшесі. Соны қалай атаймыз? Фараби, білесің бұны? Қарсыластар? Әйел. Толымсыз сөйлем. Толымсыз сөйлем. Бәрекелді. Фараби, еңсең тік болсын. Әрі 4 мүмкіндігіміз бар. Келесі. Калли перманганатының тұрмыстағы атауы. Фараби... Жауап жоқ. Қарсыластар. Мені шықпай ол. Алтын гүл. Марганцовка. Марганцовка. Тамаша жауап. Марокки. Қай құрлықтың оңтүстігіндегі шеткі нүкте?
Африка. Африка емес. Қарсыластар. Нұрбек. Оңтүстік Америка. Қателестің. Марокко де бәлкім Асылбек айтатын шығар. Антарктида. Дұрыс емес. Еуропаның. Грек тілінен аударғанда халық билігі деген мағына беретін сөз. Демократия. Демократия. Тамаша. Сонымен Фараби өзіңе 5 сұрақ оқыдым. Соның тек біреуіне дұрыс жауап бердің. Оның өзі өте жақсы нәтиже болмаса да көңіл толарлық деп есептеймін. Қыздар қарап қалмады. Фарабидің арқасында алтын гүл мен Анелде бір-бір ұпайдан алса, өкінішке қарай Нұрбек пен Асылбектен бір-бір ұпай шегереміз. Ойын осылай алыс беріспен өтті. Енді екі кезең қорытындысына назар салайық. Әнел Нұржанда және Алтын гүл Жандеште 14 ұпайдан. Асылбек Әлімханов пен Нұрасыл Тастанбековте 12 ұпайдан. Фараби Мұсахан мен Нұрбек Мұқтарұлында 10 ұпайдан жинаған. Нұрасыл, Фараби, Нұрбек, Алла расуларың көп болсын деген тілекпен өздеріңнен осы жерден қимай-қимай қоштасамыз. Жалпы Нұрасыл, Асылбекпен тенгелі ұпайлы саны бойынша тең, бірақ уақыт нәтижесі бойынша Нұрасыл сәл-сәл қалып қалды. Көңіл күйлерің түспесін, құрғатпайсыздар. Бағдарламамыздың арнайы сертификаты және арнаулы сыйлығымыз бар. Сондықтан бүгінгі сайысымызды өте қуанышты жағдайда аяқтаймыз деген ойдамын. Ал Анел, Алтынгүл, Асылбек сіздер үшін нағыз шын жүректерді анықтайтын кезең алды. Сайыскерлер әртүрлі сезімді бастан кешті. Ойнады, ойлады, толғанды. Толығырақ әріптесім Дәулет Өлетойұлының сөзінде. Тамашалаңыздар. Құрметті көрермендер, екі айналым артта қалды. Бізде үшінші айналымға өткен Анел, Асылбек және де Алтынгүл сендерді құттықтаймын. Анел, бірінші және екінші айналым қорытындысы бойынша өзіне қандай баға бересің? Мен өзімді күшті ойнадым деп айта алмаймын, себебі жай сұрақтардан да қате кеткен немесе білмей қалған сұрақтар болды. Ал енді осы ойын алдында қай сұрақ, қай салаға көбірек дайындалдың? Мен қазір 11-ші сынып болған соң ОБТ-ға мән беруден, және қазақ тілінен көбіне кетеді. Толымды, жаңа қойылған толымсыз сөйлем, жалаң жайылма сөйлемдерді көрсетесің ғой. Толымды, және мата су, солар, ия. Ал қай сұрақтар саған қиынға соғуда? Географиядан сұрақтар. Мүйістерді оқымаймыз, мән көрмейміз. Ал ұлттық бірыңғай тестілеуде қай пәнді таңдадың сен? 5-ші пән физика. Инженер болмақ ойым бар. Енді ұлттық бірыңғай тестті тапсырып тастадың. Саған сәттілік тілеймін, жоғары оқу орнына түсіп, грант алуына тілектеспін. Үшінші айналымда не күтеміз? Үшінші айналымда айлыққа өтемін деген үміттемін, құдай қаласа. Дайындалдың ғой оғанда? Иә, yeah, дайындалдым. Онда мен де сен үшінші айналымға жиеніп, айлыққа өтетініне сенімдімін. Рахмет, Анел. Келесі біздің ойыншымыз Асылбек. Асылбек, сен әлеуметтік желілерде жиі отырасың ғой? Иә. Yeah. Оны байқадым мен. Жалпы әлеуметтік желілердің қандай зияны бар деп ойлайсың? Әлеуметтік желілердің зияны да бар және пайдасы да бар. Зияны мысалы, адамдардың өзінің уақытын алып қоюы мүмкін, немесе сол әлеуметтік желі арқылы бір-біріне хабарласып, білмеген нәрсені біліп алуға болады. Мысалы, білмейтін сұрақ болса, басқалардан сұрап дегендей. Yeah. Немесе ғаламтор арқылы басқа да мәліметтер жүзеге болады. Yeah, сен әлеуметтік желі арқылы маған жазған есімде, Дәулет аға мені ойынға қашан шақырасыз, қашан қатысамын деп соны сұрағанын есімде. Ал енді кітапты жиі оқимыз ба, әлде сол ғаламтордан керек мәліметтер жиі іздейміз ба? Мен былай айтарым, 50-50 кітаптан да не алам, мәліметтер алам, ғаламтордан да мәліметтер алам. Ал бүгінгі ойындарда саған қиынға соғып жатқан қай саланың сұрақтар? Анелге географияның мүйістері екен. Саған? Негізі маған қиын соғып жатқан жоқ, бірақ мен осы өткен тақырыптан өзім жаңғырып қалғаныма сәл өкініп тұрмын. Ал ойын алдындағы психологиялық тренингтер саған не берді, Асылбек? Өзіме сенімділікті үйретті, және қобалжымауды үйретті, және көптеген достар таптым. Достар таптым, мен қосар едім, 4-ші жылдамдыққа үйреткен секілді. Себебі сенің ұпайың Нұрасылмен бірдей, бірақ сен жылдамдығының арқасында 3-ші айналымға өтіп отырсың. Онда үшінші айналымда мен саған тек қана сәттілік тілеймін, жеңіп шығуыңа тілектеспін. Келесі біздің ойыншымыз Алтынгүл. Алтынгүл, сен үшін бұл ойында басты қарсылас кім? Анель ме, әлде Асылбек па? Негізінен Анель де, Асылбек те екеуі де лайықты қарсыластар деп есептеймін. Және де
олар өте жылдамырақ. Екеуі жылдам дейсің. Yeah, жылдам. Ал сенің жылдамдығың баяу ма сонда бұлармен салыстырғанда? Екінші айналымда қарсыластар деген кезде мен көп сұрақтарға бастым, бірақ онда жай басып қалдым, үлгермей қалдым. Жылдамдық жетіспей жатты дейсің. Yeah. Бірақ сонда да үшінші айналымға өттің. Үшінші айналымның тақырыптарына қалай дайындалдың жалпы? Мен кітапханаға барып және ғаламтордан да мәліметтер іздестірдім. Айлық ойынға екі адам өтеді, араларында кім екені белгісіз, жақсы ойын өрнегін көрсететініне сенімдімін. Алтынгүл, айтатын болсам, сен Ақтөбе облысынан келіп отырсың, иә? Сенің ата-анаңмен келдің бе, кіммен келдің Алматыға? Анаммен бірге келдім. Анаммен келдің. Яғни әкең шығарып салды, достарын, сыныптастарын шығарып салды, иә? Шығарып салар кезде саған не айтты, қандай ақыл кеңес берді? Барлық сыныптастарым, өзім сынып жетекшім барлығы маған асықпай-саспай өзінің білгенімді көрсете ал. Және де бірінші ең маңызды жеңіс емес, ол қатысудың өзі үлкен мәртебе деп маған қолдау көрсетті. Асықпай саспай деген сол екен, асықпай жауап беріп жатқан, иә? Онда үшінші айналымда асықпа деп айтпаймын, оған ол жерде де жылдамдық керек, бірақ қате жауап беріп жатқан кезде ұпай шегерілмейді. Тек қана 0 ғана ұпаймен тұра бересіңдер. Сондықтан да жауап беруге тырысыңдар барынша. Кейде сұрақтың өзінде де дұрыс жауабы тұрады. Осыған мұқият болыңдар. Енді білмеймін, араларындағы екі ойыншымен айлық ойында кездесейік. Құрметті көрермендер, экраннан алыстамаңыздар. Бізде қазір тартысқа толы үшінші айналым. Қазақстанның әр аймағынан жиналған білімді оқушылар тек қана білім және мәдениет арнасында. Алма, мектепте қандай оқушы болдың? Шындығы керек, мектепте үлгілі оқушылардың бірі болдым. Әсіресе орыс әдебиетін сүйіп оқығам. Неге екенін білмеймін, қалған сабақтар мені көп қызықтыра бермейді. Ал біздің ойыншылар жан-жақты, ғылымның әр саласынан хабардар. Егер де уақыт машинесі көмегімен өткен шаққа оралатын болсақ, біздің ойынға қатысар ма едің? Әрине қатысам. Жанкүйерлеріме жалынды сәлем жолдап, қобалжу мен тебіреністі сезініп, барлық сабақты қызыға оқитын едім. Міне, қымбатты көрерме, көрдіңіз бе? Жан-жақты болу бәсекеге қабілеттілікті қалыптастырады. Өткен күнге өкініш болмасын десеңіз, осы сәтті өз пайдаңызға жаратыңыз. Ал Алма, арман орындалды. Әр саланың қызықты сұрақтары алда. Үшінші айналым шарты бойынша қымбатты ойыншылар осыған дейін жинаған ұпайларыңыз жойылады. Қазір сіздерге 4 тақырыптан тұратын 10, 20, 30, 40, 50 ұпайлық сұрақ беріледі. Осы сұрақтардың ішінде бейне сұрақ және арнайы сұрақ бар. Үшінші айналымның негізгі ерекшелігі көмбе ұяшығы. Көмбе ұяшығы түскен ойыншы берілген сұраққа сәйкес сандықта жасырылған затты табуы тиіс. Ойлануға 7 секунд уақыттарыңыз бар, бұл айналымда ұпай шегерілмейді. Келесі кезең – дода! Апталықтың үздіктің үздігі тұғырында көріну үшін сайысқа түсетін үш сайыскермен тағы бір таныс болайық. Әнел Нұржан, оңтүстік Қазақстан облысынан. Алтынгүл Жәндеш, Ақтөбе облысынан. Және Асылбек Әлімханов, оңтүстік Қазақстан облысынан. Сонымен тақырып төмендегідей. Қазақ хандары. Халықаралық ұйымдар. Медицина жаңалықтары. Экономика. Ұпай саны алдыңғы айналымда жоғары болғандықтан, Әнел, тақырып таңдау мүмкіндігі өзіңде. Қай тақырып, қай ұяшық қызықтырады сені? Қазақ хандары 30. Қазақ хандығын өркендетіп, жерін ұлғайтқан қазақтың ұлы хандарының бірі. Бұрындық ханнан кейін таққа отырған Жәнібек ханның ұлы. Қасым. Әрине, Қасым хан. Тамаша. Алтынгүл, қай ұяшықты таңдайсың? Қазақ хандары 20. Самарқанның аталығы, яғни әмірі болған қазақ батыры көрнекті қолбасшы. Әмір Темір. Қателестің қарсыластар. Әнел. Қабанбайшар. Қабанбай, ол Самарқанда болмалы. Асылбек. Жалаңтөс. Жалаңтөс Бахадыр. Бәрекелді Асылбек. Қазақ тарихында әділ хан ретінде танылған, 40 жылдай ел билеген, қазақ халқын біріктіру, мемлекетті нығайту жолында ерен еңбек еткен Қасым ханның кіші ұлы. Хақназар. Тамаша. Бәрекелді Асылбек. Әнел. Қазақ хандары 10.
Неге оны елу таңдамадың ба? Деген мен де көрейік. 1726 жылғы құрылтайда қазақтың 300 жоңғарларға қарсы бүкіл қазақ әскерінің бас қолбасшысы ретінде кімді тағайындаған еді? Әбілқайыр. Әнел қателеспедің сен, оны қой құтты болсын. Сонымен қазақ хандығы. Халықаралық ұйымдар 10. Еуразиялық интеграциялық үдерістер аясында құрылатын ұйымның құру туралы ұсыныс жасаған мемлекеттік қайраткерді атаңыз. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Әрине. Қазақ хандары 50. Қазақ хандары 50. 1643 жылы 600 сарбазы мен Жалаңтөс Бахадырдың 20 мыңдық әскері 50 мыңдық жоңғар әскерлеріне қарсы тұрып, жауды күйрете жеңеді. Шайқаста қазақ қолын кім бастаған еді? Жәңгір хан. Жәңгір сұлтан. Елу ұпай Асылбекке. Біздің ойыншылардың бүгінгі ел тарихына, қазақ хандығының өткеніне деген жауабын тәнті болып тұрмын. Демек ортада үзіліс жасайық, сараптамаға қарайық. Асылбекте 110 ұпай. Әнел Нұржанда 40 ұпай. Ал Алтынгүл Жандеште 10 ұпай. Бәріміз берем. Сонымен Әнел. Халықаралық ұйымдар 20. 1923 жылы құрылған қылмыстық полиция халықаралық ұйымның штаб пәтері 1972 жылдан бері Францияда Лион қаласында орналасқан. Қылмыскерлерді тіркеудің халықаралық орталығы саналатын ұйымды атаңыз. Халықаралық ұйым қылмыскерлерді құрықтайтын және өте жиі айтылады. Фильмдерде көрсетеміз. ФБР. Қарсыластар. Асылбек. Іздеу. Халықаралық іздеу салғанда осы ұйымға жүгінетініміз рас. Сонымен қазір көрейік. Асылбек. Интерпол. Әрине. Неге сұрақ ойландың? Әрине, Интерпол. Қарсысты ойынымызды жалғастыратын Алтынгүл. Халықаралық ұйымдар 30. 11 ел мүше болған халықаралық ұйымның табысы мұнай және мұнай өнімдерін шығарып, экспорттаудан түседі. Азия, Африка және Латын Америкасының негізгі мұнай өндіруші бірлестігін ата. Мұнай экспорттаушы елдердің ұйымы. Яғни қысқаша қалай болады? Қысқарған сөз түрінде. МАЭО. Алты бөлім қателестің. Қарсыластар. Бізде Әнел. Әнел. ОПЕК. ОПЕК, дұрыс. Тамаша. Біз халықаралық атауын сұрағандықтан алты бөлім жауап қамдай алмай, Әнелдікін дұрыс деп таптық. Асылбек. Халықаралық ұйымдар 40. Біріккен ұлттар ұйымы екінші дүниежүзілік соғыстан кейін КСРО, ақш, Қытай және Ұлыбританияның белсенділік танытуымен құрылған халықаралық ұйым саналады. Қазіргі кезде біріккен ұлттар ұйымының құрамына 192 мемлекет кіреді. Біріккен ұлттар атауын ұсынған саяси тұлғаны білесіз бе? Рузвельт. Бәрекелді, Асылбек. Тамаша жауап. Әнел. Экономика 20. Өз жерін несие берушіге кепілдікке беруге байланысты туындаған атау Грекияда. Біздің заманымыздан бұрынғы 6-шы ғасырда пайда болған. Бүгінде несие алудың бұл түрі елімізде кеңінен қолданылады. Жылжымайтын мүліктің кепілдігіне берілетін несие түрін білдіретін экономикалық терминді ата. Жылжымайтын мүліктің кепілдігіне берілетін несие түрі. Жылжымайтын нәрсе не болмапын, Әнел? Енді суретке мән берші. Жоқ. Іске түспей ме іштеңе? Қарсыластарға кезек береміз. Алтынгүл. Ипотека. Ипотека. Тамаша жауап. Әнел білдің ғой жауап. Жоқ. Білдің, бірақ алтынгүлдің арқасында білдік барлығымыз. Сонымен? Алтынгүл кезек өзіңде. Экономика 10. Еңбектің күрделілігіне, саны мен сапасына сәйкес төленетін сыйлық, жалдама жұмыскердің ақшалай не заттай табысы? Айлық. Немесе? Басқаша? Қалай табысы? Айлық. Жалақы. Жалақы, дұрыс. Жалақы, дұрыс.
Асылбек. Халықаралық ұйымдар 50. 1992 жылы 15 мамырда Қазақстан, Ресей, Армения, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Әзербайжан, Грузия елдері арасында құрылған қауіпсіздік пен қорғанысқа бағытталған Еуразиялық әскери саяси ұйымды ата. Жақында басқосу өтті. Яғни ТМД мемлекеттері саяси қорғаныс ұйымы. Асылбек, бұл елі өте күрделі, сондықтан нақты жауапты талап етеміз, уақыт өте шықты. Сонымен жауап қандай? Асиан. Қарсыластар, бізде бірінші. Алтынгүл. Шанхай ынтымақтастық ұйымы. Қателестің, Ханел. Дұрыс жауабы ОДКБ, яғни толық айтатын болсақ, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы. Әдеттегідей сараптамаға қарайық, алуан-алуан жүріп бар, әліне қарай шабатын дейді. Деңгейімізді біле кетейік. Асылбек Әлімханов 170 ұпай. Әнел Нұржанда 70 ұпай. Алтынгүл Жандеште 40 ұпай. Әнел, соңғы айналым, соңғы. Экономика 40. Әнел, бұл бізде тақырыпқа байланысты арнайы сұрақ. Сұрақты қоятын Қазақ ұлттық университетінің экономика және бизнес мектебінің аға оқытушысы Самал Тажиева. Экранға назар аударайық. Саламатсыздар ма? Сайысқа қатысушылар, сіздерге қоятын сұрағым келесідей. Тараптарды, тауарларды өзара айырбастауға міндеттейтін азаматтық құқықтық шарт қалай аталады? Сұрақты сұрағыңыздар ма? Тараптарды, тауарларды өзара айырбастауға міндеттейтін азаматтық құқықтық шарт қалай аталады дейді. Терең ойда тұр, Анел. Шамасы жауап жоқты. Жауап жоқ. Қарсыластар. Алтынгүл. Келісім шарт. Жоқ. Асылбек. Жоқ. Дұрыс жауап. Айырбастау туралы айтып өттік. Бартер. Өкінішке қарай ұпай өзімізде қалды. Дегенмен көңіл күйді түсіруге еш себеп жоқ. Қызықты сұрақтарды жалғастырамыз. Алтынгүл, қандай ұяшық? Экономика 30. Келісім шарт негізінде бір заңды тұлғаны екінші тұлғаға қандай да бір мүлікті келісілген ақымен уақытша пайдалануға берілген пайда болатын шаруашылық формасы. Бір нәрсені пайдалану үшін екінші адамға беремін. Яғни оны уақытша беремін, уақытша. Жалға беру? Жалға беру немесе аренда, дұрыс айтасың. Бәрекелді. Асылбек, соңғы мүмкіндік қане? Медицина жаңалықтары 20. 1628 жылы ағылшын дәрігері, физиолог адамның қаны тамырдың бойымен тасымалданатынын анықтаған. Алайда қан құйған кезде сырқат қайтыс болып кеткен. Оның себебін айқындамақ болған кезде медицинада ерекше жаңалыққа қол жеткізді. Ол қандай жаңалық еді? Жау жоқ. Қарсыластар? Алтынгүл. Генетика емес пе? Жоқ. Жоқ. Анел. Жауап жоқ. Адамның қанының топтарға бөлінетіні. Сонымен қымбатты сайыскерлер, кіл жүйріктен шын жүйрікті анықтауға тырыстық. Тартысты ойынымыз аяқталды. Ендеше соңғы мәрте сараптамаға қараймыз. Үш кезең қорытындысы бойынша Асылбек Әлімхановта 170 ұпай. Алтынгүл Жандеш пен Әнел Нұржан тең түсті 70 ұпайдан. Міне, ойында өте ерекше жағдай орын алды. Біздің айлық ойынға екінші және бірінші орын алған сайыскер өтуі тиіс. Өкінішке қарай, бірақ қуаныштысы да сол. Алтынгүл мен Әнел тең түсіп тұр, сондықтан жекпе-жек өткіземіз. Сонымен жекпе-жек шарты бойынша Әнел және Алтынгүл, сіздерге үш сұрау оқимын. Кім пернені басып жауап берсе, бір ұпай алады. Ойын шарты түсінікті ме? Әзірге жеңімпаз Асылбек демалып, қайсар қызымыздың өнеріне тәнті бола тұр. Дайын болсақ бастайық. Бірінші сұрақ мынадай. Атмосферадағы мөлшері ең көп газ. Бізде бірінші Алтынгүл. Оттек. Қателестің, Анел? Азот. Азот, 1-0.
Екінші сұрақ. Мақта құрамындағы полисахарид. Үмсіздік бізде бірінші. Алтын гүл. Алтын гүл. Басқан жоқ. Дұрыс жауабы. Крахмал. Крахмал емес. Целлюлоза. Соңғы сұрақ. Мұхтар Әуезов. Жетісу ақындарының алтын діңгегі деп атаған ақын. Мұхтар Әуезов. Жетісу ақындарының ішіндегі ең мықты алтын діңгек деп осы ақынды атаған. Кімді? Бізде бірінші алтын гүл. Мұқағали Мақатаев. Мұқағали емес. Анел. Емес. Үнсіздік. Сүйінбай Аронұлы. Сонымен қымбатты көрермен, сіз болып, біз болып, айлық ойынның екінші ойыншысын анықтадық. 1-0 есебімен Анелдің Бағжанды. Құттықтаймыз. Алтын гүл, бүгінгі ойынға қандай баға бересің? Бүгінгі ойын өте тартысты және де өте қызықты өтті деп ойлаймын. Және де алдағыда келесі жылдарда тағы да келерім деп, осы ойында тағы да кездесерім деп ойлаймын. Яғни Анел мен Асылбектен қарымта қайтарасың ғой. Иә. Уәде бересің ғой. Иә. Біз сені күтеміз. Рахмет. Анел, екінші орынды оңай иеленген жоқсың. Қандай әсер алдың бүгінгі ойыннан? Қатты қуаныштым. Осылай. Он бірінші сыныптың соңында осындай бір жетістікке жеттім деп ойлаймын өзім. Құдай қаласа, болашақта айлық ойында да үздік өнер көрсетем деген үміттем. Сонымен бүгінгі апталық ойынымыздың көшбасшысы, оңтүстік Қазақстан облысының білімді ойыншысы Әлімханов Асылбек ойында көрсеткен терең білімімен жеңіске деген жігері үшін осы мақтау қағазымен марапатталады. Талабыңа нұр жаусын, ортаға шақырамыз. Асылбек, жеңісің құтты болсын. Мадақтама қағазымыз. Енді шынғыш, бүгінгі қос қайсар қызымыздың ішіндегі қай қыз сен үшін лайықты қарсылас болды? Бұл жарыста екеуі де өте жақсы маған қарсылас көрсетті. Екеуін де білімі жоғары екен өздері көрсете білді. Бірақ бұл жарыстың аты жарыс, бұл жарыста енді білімдер тең болғанмен жарыста біреу жеңу керек, біреу жеңілу керек. Дұрыс айтасың, жалпы қос қызымызда өзінің мына Мәншүк пен Әлияның ізбасарындай көрініп маған. Сондықтан бүгінгі жеңісің құтты болсын. Кімге арнаймыз жеңісті? Бәлкім қос қыздың біреуіне арнармыз. Мен осы жеңісімді өзім мектебімде өзіне білім берген бүкіл мұғалімдеріме арнағым келеді. Бәрекелді. Ұлтжанды азаматтар осылай жасай берсін. Қане, биік көтер. Алаш қайраткері Міржақып Дулатов бекерге кеткен сағат, босқа кеткен минут ұлт ісіне зор шығын деген екен. Сондықтан әр сәт қайталанбас мүмкіндік. Мүмкіндікті жібербей, пайдалана білейік. Сонда ғана абырой биігін бағындырамыз. Көріскенше күн жақсы. Shut up.